Алтын өндіретін кен орындарында шикізатты ұрлау фактілері өршіп тұр. Бұл алтын өндірісіне орасан зор шығын келтір отыр. Мәжіліс депутаты Альберт Рау бас прокурорға жолдаған сауалында Ақмол өңіріндегі қазақ алтын кен орнында орын алып отырған мәселені қозғады. Алтынды заңсыз өндіріп алып жатқандардың әрекеті ұрлықпен тең. Бұл үшін әкімшілік жауапкершілікке тартып, 15 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салып, немесе 15 күнге қамауға алу шаралары қарастырылған. Бірақ бұның өзі алтын құмарлардың заңсыз әрекетіне кедергі бола алмауда. Депутаттар мұндай деректер еліміздің өзге де кен орындарында орын алатынын айтады. Особо острая ситуация сложилась в АО «Горно-металлургический концерн Казах Алтын». Ақмола облысындағы «Казақ Алтын Тау-кен» концерн акционерлік қоғамында жағдай ушығып тұр. 2015-2020 жылдар аралығында кен орны аймағында 32 мың алтын ұрлаушы ұсталды. Бұл кәсіпорында үлкен шығынға кеп отыр. Әрине, алтынның үстінде отырып, күн көрісіне нәпақа таба алмай отырған жергілікті тұрғындар бұл заңсыз әрекетке амалсыздың күні үшін барады. Жұмыс жоқ, күн түн шахтада жұмыс істейді, денсаулығы мен өмірі үшін қауіпті жұмысты істеуге мәжбүр. Алтын өндіру тәсілі өте ауыр және қауіпті еңбек болып табылады. Ал алтынды заңсыз өндірушілер кен орнында жарылғыш заттарды қолданады. Бұның өзі қылмыстық іс қозғайтын жағдай. Себебі кен орны ауылды мекендерге және елордаға жақын екендігін ескерсек, жарылғыш заттарды қолданудың қауіпі зор, дейді мәжілісмен Альберт Рау. Осы орайда Қазақстанда бағалы металдың заңсыз айналымы үшін жауапкершілікті күшейтіп, қылмыстық жауапқа тарту нормасын қайтару ұсынылды. Себебі мұндай норма қылмыстық кодекстен алынып тасталған болатын. Таким образом, незаконный оборот драгметаллов. Осылайша, бағалы металдардың заңсыз айналымы алтын өндіріп отырған кәсіпорындардың жұмысын қиындатып, шығынға батырып отыр. Жоғарыда айтылған мәселені назарға ала отырып, алтын ұрлаушылардың жауапкершілігін күшейтуді ұсынамыз. Бұл жағдайда екінші рет немесе одан да көп қолға түскен ұрыларды қылмыстық жауапкершілікке тартуды күшейту қажет. Өткен жылдың ақпан айы мен осы жылдың тамыз айы аралығында 5700-ден аса алтын шикізатын ұрлаушы ұсталып полицияға берілді. Оның 4473-і осы ұрлығын қайталап отырғандар, ал 3697 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Әлиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.